Түркістан тарихы күллі қазақтың тарихы. Нұрсұлтан Назарбаев, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы. Қазақстан Республикасының ең киелі жері Түркістан күллі түркі халықтарының бесігі болды. Ғасырлар бойы өркениет шамшырағы ретінде айналаға сәуле шашып тұрды. Қожа Ахмет Яссауи бастаған ғұламалар білім қорын тереңдетті. Күн сайын ағылып жатқан керуендер байлығын тасытты. Түркістанның Орта Азиядағы басқа қалалардан айбынын асырып, осында түркі жұртына аты мәлім хандар мен билер, батырлар мен ғұламалар мәңгілік тыныс тапқан. Қазақтың іргелі ел болуымен Түркістанның түлеуі егіз құбылыс саналған. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев қол қойған мемлекеттік тәуелсіздік туралы тарихи шешімнен кейін Түркістан түркі халықтарына қайта танымал болды. Қаланың шынайы түлеуі 2018 жылы басталды. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың арнайы жарлығымен Түркістан қаласы Түркістан облысының орталығына айналды. Қазақстан Республикасының әкімшілік аумақтық құрылыс туралы заңының 9 бабына сәйкес Шымкент қаласына республикалық маңызы бар қала мәртебесін беру және облыс орталығын Түркістан қаласына көшіру туралы жарлыққа қол қойғалы отырмын. Бұдан былай бұл өңір Түркістан облысы деп аталатын болады. Ал облыс орталығы Түркістан қаласына көшіріледі. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы басталған құрылыстың бірінші кірпішін өзі қалаған. Бірден 170 жаңа нысан салу жоспарланды. Елбасының арнайы тапсырмасымен әрбір облыс және республикалық бағыныстағы 3 қала мен ұлттық компаниялары Түркістанға бір ғимарат тарту етуі тиіс еді. Олар тапсырманы абыроймен орындап, қала көркіне үлестерін қосты. 2020 жылы Түркістанда 70 нысан пайдалануға берілді. Мемлекет есебінен 84 тұрғын үй салынуда. Құрылыс саласында 15 мыңға тарта адам еңбек етеді. Осылайша қала мен облыс тұрғындары жұмыспен қамтылды. Құрылыс барысы Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың ұдайы назарында. 2020 жылғы 20 тамызда мемлекет басшысы өңірді аралап, Түркістанның тынысымен танысты. 160 мың адам тұратын әкімшілік іскерлік орталықтың жобасына сәт сапар тіледі. Халыққа қажет әлеуметтік нысандар құрылысына көңіл бөлді. Осы заманға демалыс, серуен орындары көп болуын тапсырды. Елбасының кезекті сапарында осы заманға ғимараттар іске қосылды. Түркістан халықаралық әуежайы ең тез салынған әуе кемелерінің айлағы ретінде адамзат тарихына түсті. Мемлекеттік жеке әріптестіктің жарқын үлгісі болған әуежай 905,3 гектарды алып жатыр. Сағатына 450 жолаушы аттандырады. Енді облыс тұрғындары, тіпті көрші аймақтардың халқы шетелдерге Түркістан арқылы әуе сапарына шығады. Өйткені әуежайға әлемнің ірі әуе компаниялары қызығушылық танытып отыр. Жақында жер жүзі мұсылманның мерейлі қаласы Мекке мен түркі әлемінің астанасы іспетті Түркістан тікелей әуе жолымен жалғасады. Қаламен танысу теңдессіз керуен сарайдан басталмақ. Түркістан жыл сайын 7 миллион туристке өз құшағын ашады. Нұрсұлтан Назарбаевтың тарихи шешімі мұнда инвестиция көп келуіне негіз жасады. 7 сала бойынша қаржы тартылуда. Жасыл белдеу, азық-түлік белдеуі, ирригациялық жүйе маңыздылардың қатарында. Елбасының көрегендігімен тарихи қала жасарып жаңарды. 21 ғасырға лайық тынысын ашты. Түркістан, қазақ елінің рухани жүрегі. Нұрсұлтан Назарбаев, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы.